ерекше өнертабыс ақтөбелік оқушылар қоршаған ортаны таза ұстауға көмектесетін мобильді қосымша ойлап тапты ұялы телефонға жүктелетін бұл бағдарлама арқылы қоқысты сұрыптап қана қоймай сол арқылы пайда табуға да болады назарбаев зияткерлік мектебі шәкірттерінің бұдан бөлек тағы да бірнеше пайдалы өнер табысы бар талантты оқушылармен әріптесім жақсыбек кемал жүздесіп келді бұл өнертабыз сәуле деп аталады оны сая мен аружан ойлап тапқан қосымша арқылы қайта өңдеуге арналған қоқыстарды қайда тапсыруға болатынын біле аласыз сондай ақ тапсырылған қоқыстың салмағына қарай ұпай жиналады алдағы уақытта осы жиналған ұпайлар арқылы жеңілдіктер жасау үшін дүкендермен және спорт клубтарымен келіссөздер жүргізілмек жақын көрсетеді қатар олар экологиялық фондтарға ақша мүмкіндік бар содан олар достармен және қала қаладағы адамдармен жарыс түрінде ұпай жинауға болады жоба халықаралық байқауда топ жарған қазірдің өзінде бұл қосымшаны мектеп оқушылары қолданып жүр балалар ойынның әр деңгейінде қоршаған ортаны қорғау тақырыптарының бірін меңгереді келесі айдан бастап кез келген адам смартфонына жүктей алады сондай ақ жобаны одан әрі жетілдіру үшін түрлі экологиялық ұйымдармен келісім жасалуы мүмкін қазір бұл жоба мектептің өзінде жүзеге асып жатыр мәселен мына жәшікке мен темір сынықтарын мында пластик бұйымдарды ал мына соңғы жәшікке мынадай қағаз қиындыларын тастай аласыз әрбір қабылдау пунктінде өзіңіз тапсырған қоқыстың салмағы арнайы qr код арқылы былайша тіркеледі ал 8 сыныпта оқитын аянат болса тропикалық аймақтарда ғана кездесетін люффаны жылыжайда өсіріп жатыр бұл өсімдікті тек тағам ретінде ғана қолданбай талшықтарынан түрлі бұйымдар жасауға болады асқабақ тұқымдас бұл өсімдіктен негізінен жоғыны бөлмесіне алған бұйымдар жасалады одан бөлек өмірдің басқа салаларына да қажетті бұйымдар жасауға болатынын ақтөбелік оқушылар дәлелдеп отыр мәселен бұл талшықты материал жылуды жақсы сақтайтындықтан мынадай ұлтырақ немесе ыстық сусындарды қаптау орналған мынадай бұйымдар жасауға әбден болады люфаға қызықтым себебі қазіргі таңда адамдар өз денсаулық туралы көп уайымдайды ойланады және ә, күнделікті заттарды табиғи таза өнімдермен ә, алмастыруға тырысады қажетті нәрсені жасау үшін алдымен өсімдікті жұлып алып кептіру керек қабығын аршу үшін бірнеше минут ыстық суға салынады одан соң өсімдік талшықтары тығыз материалға айналады аянат қазір осы шыққан өнімді түрлі формаларға келтірудің жолдарын зерттеп жатыр жақсыбек кемал аманжол айтмағамбетов қазақстан ұлттық телеарнасы ақтөбеден